Алматы облысында оқушылардың жазғы демалыстары жылдағыдан ерекше өтіп жатыр. Қала сыртында тәулік бойы жұмыс істейтін 35, ал мектептер жанынан 1155 лагерь құрылды. Олардың көбісі сауықтыру бағытында, сондықтан басым бөлігі жеке және ақылы түрде. Ал өңірдегі жетім және тұрмысы нашар отбасының балалары үшін бөлек бағдарлама жасалған. Айналайын балалар үйінің тәрбиеленушілері жыл сайын жазғы демалыстарын қала сыртындағы лагерьде өткізеді. Мұнда әрбір күннің бағдарламасы жасалған. Түрлі тарихи орындарға саяхат жасап, байқауларға қатысады. Әртүрлі ойындар ойнаймыз, немесе қандай да бір тәрбие сағаттар болса, соларға қатысамыз, ас саласамыз. Және де кешкі тамақтан кейін бізде дискотека болды, би кеші, соған би кешіне қатысып билейміз. Және де кім жақсы білсе, соған сыйлықтар беріледі. Мен үшінші сыныпта болған кезінде Қайсар мен Санжар киносында түскенмін. Осы айналайын үйінде мен пана театрына қатысамын. Мен өскен кезінде үлкен актриса болғым келеді, кино түсіргім келеді. Бұл лагерь негізінен сауықтыру, шынықтыру бағытында, ол үшін спорттық әдістемелер жасалған. Соның бірі төбеден су құю. 1, 2, 3. Закаление дает. Судан соң өзіңді шымыр сезінесің және рухыңды шыңдайды. Сол үшінде маған ұнайды. Биыл әртүрлі бағытта жұмыс істейтін лагерде 264 мың оқушы жазғы демалыстарын өткізбек. Жетім және тұрмысы нашар отбасының балалары демеушілермен мемлекет бөлген қаржының арқасында тегін демалады. Ал бүгінде облыста 50 мың оқушы әлеуеті әлжуаз отбасыларында тәрбиеленіп жатыр. Биылғы оқу жылында 1-10 сыныптар арасында бізде барлық бала саны 281 мың. Оның 265 мың демалады, былтырғы жылмен салыстырғанда 3%-ға өсіп отыр. Біз жазғы демалысты ұйымдастырғанда ең бірінші мәселе ол жетім балалар мен қамқорлықсыз қалған балалар, сонан кейін әлеуметтік жағдайы төмен балалар. Олар облыстық бюджеттен жіберіліп отыр. Былтырдан бері атқарушы билік қала маңына палаткалы лагерлер ұйымдастыруды қолға алған. Биылғы жазда 2000-нан астам оқушы демалыстарын осы жерде өткізбек. Палатка көп адам болғандықтан палатка деген сыныптастарымызбен, достарымызбен бірге әңгімелесіп қызық болады палатканың ішінде. Өзім қалада тұрғандықтан мен өзім ауылда жүрген сияқты сезінемін. Маған өте қызықты болып тұр. Соңғы бірнеше жылда облыста балаларды демалдырып, сауықтыратын орындардың саны артып келеді. Өткен жылы қала сыртында 3 лагерь салынса, келер жылы тағы 3 балаларды қабылдамақ. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан.